Дәріс 6. Ашық кілті криптожүйелер, гибрид криптожүйелер. Ақпаратты түрлендіру әдісімен қорғау, бөгде адамдарға оқуға мүмкіндік бермейтін жазудың кең таралуына байланысты криптография жеке ғылымда айналады. Бірінші және екінші дүниежүзілік соғыста криптографиялық жүйе қарқынды дамып келеді. Яғни ақпараттық түрлендіру арқылы қорғау мәселесімен криптология айналысады. Қазір заманда оны айтып кеткендей, бізде төрт бөлімнен тұрады криптология. Ол симметрия, ашық крипто, электронды қолтаңба жүйелер және кілтпен басқару. Ашық кілтті криптожүйе, ашық кілтті криптография негізінен қалаған Уилт Диффи және Мартин Хелман. Алдыңғы азаматтарды тәуелсіз Ральф Меркльм деп ойлап тапқан. Симметриялық криптография бұл кілтті қолданса, мұнда екі кілт біріншісі шифрлау үшін, екіншісі дешифрлау үшін қолданылады. Сіз бірінші кілтті біле отырып, екіншісін біріншісінен есептеп таба аласыз. Диффи мен Хелман бұл идеяны 1976 жылы ойлап тапқан. Яғни осы жұмысты олар New Direction is Cryptography деп атаған. Бүгінгі таңда ашық кілтті криптография негізінде келесі түрлендірудің бірін қолданылады. Үлкен сандарды көбейткішке жіктеу, ақырлы өрістерге логарифм есептеу, алгебралық теңдеулердің түбірлерін табу және тағы да басқалар. Ашық кілтті криптожүйе келесі үш бағытқа қолданылады. Яғни деректерді қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін, кілтті тарату тәсілі ретінде және аутентификация үшін. Соның ішінде тағы гибрид криптожүйесі. Ол криптожүйе бұл ашық кілтті криптожүйенің артықшылықтарын симметриялық криптожүйелердің өнімділігімен біріктіріп шифрлау жүйесі. Яғни симметриялық кілт деректерді шифрлау үшін, ал асимметриялық кілт симметриялық кілттің өзін шифрлау үшін қолданылады. Әйтпесе ол сандық орай деп аталады. Гибридті алгоритмге мысал келтірейік. Жіберу кезеңі. Ол біріншісі Алиса кездейсоқ сеанс кілтін жасайды. Келесі ек, ол Алисаның хабарламасы сеанс кілтімен шифрланады. Үшінші, ол сеанс кілтті ашық боб кілтімен шифрланған, яғни асиметрик алгоритм Алиса бобқа шифрланған хабарламан және шифрланған сеанс кілтін жібереді. Содан кейін қабылдау кезені, яғни боб Алисаның шифрланған хабарламасын және шифрланған сеанс кілтін алады. Келесі боб сеанс кілтін өзінің жеке кілтімен шешеді. Алынған сеанс кілтінің көмегімен боб Алисаның шифрланған хабарламасын шешеді. Дәріс 7. Бұл бір бағытты хэш функциялар. Бір бағытты хэш функциялар, ол хэш функцияларын ең көп пайдаланылатын криптография құралы болып табылады. Олар шифрлау, аутентификация, қол қою үшін қолданылады. Хэш функциялар ұзындығы кез келген хабарларды өңдеп, ұзындығы біріктірілген нәтижесі береді. Яғни нәтиже ұзындығы негізінен 28-ден 512-ге дейін барады. Хэш функциясын шығаратын нәтиже хэш қосындысы немесе жай хэш деп атайды, ал кіріс ақпаратты көбінесе хабарлама деп атайды. Идеалда хэш функциясы үшін келесі 5 шарттар орындалады. Біріншісі, хэш функциясы детермирленген, яғни бір хабарлама бірдей хэш мәнін әкеледі. Келесі, хэш функциясының мәні кез келген хабарлама үшін тез есептеледі. Берілген хэш мәнін беретін хабарды табу мүмкін емес. Бірдей хэш мәні бәрі екі түрлі хабарламаны табу мүмкін емес. Бесіншісі, хабарламадағы кішкене өзгеріс хэшті соншалықты өзгертеді және сондықтан және екі әндер өзара байланысты емес болып келеді. Соған байланысты біз мысал келтірейік. Яғни алгоритм атауында 256 саны шығысқа қандай деректі кіретін қарамастан, біз 256 биттік жолдарды аламыз да дегенді білдіреді. Яғни төмендегі суретте біз функцияны шығаруына бізде 10 аталық санау жүйесін 64 цифрлы бар екенін көруге болады. Мұнда екілік жүйеге аударып отырып, біз қалған 256 битті аламыз. Хэш функцияның қасиеттері. Криптографиялық хэш функциясы криптоаналитик шабуылдарының барлық белгілі түрлеріне төтеп бере алу керек. Яғни теориялық криптографияда хэш функциясының қауіпсіздік деңгейі келесі қасиеттерді қолдану арқылы анықталады. Яғни біріншісі pre-image resistance, екіншісі second pre-image resistance және collision resistance. Pre-image resistance дегеніміз бұл қасиет прототипке қарсылық деп аталады. Хэш функциясы прототипті табудан қорғалған болып саналады. Егер шабуылдың берілген хэшті жасаған хабарламаны табу ықтималы өте төмен болса, бұл қасиет деректерді қорғау үшін маңызды, өйткені хабарларының хэші ақпаратты ашпай-ақ оның түп нұсқалығын дәлелдей алады. Келесі бізде ол екінші түрі second pre-image resistance. Бұл қасиет прототипке қарсылық деп аталады. Яғни хэш функциясы прототипті табудан қорғалған болып саналады. Егер шабуылдардың берілген хэшті жасаған хабарламаны табу ықтималы өте төмен болса,
Бұл қасиет деректерді қорғау үшін маңызды өткен хабарламаларын кэш ақпаратты ашпай-ақ оны түп қосқан дәлелдей алады. Келесі қарапайым мысал болады және сіздің алдыңғы сөйлемнің мағынасын түсінесіз. Осы жерде екінші прототипке табуға шабуыл соқтығысуға іздеуді қамтитын белгілі болады. Яғни сондықтан соқтығысуға төзімді кез келген хэш функциясы екінші прототип болып іздеу шабуылдарында төзімді. Үшінші түрі collision reasons. Бұл бұрын айтылғандай коллозия әртүрлі кірістер бірдей хэш шығарған кезде пайда болды. Осылайша хэш функциясы бірдей нәтижеде беретін хабарламаның жұбы анықталғанға дейін коллозияға төзімді болып саналады. Айта кету керек, коллозиялар кез келген хэш функциясы үшін болады. Себебі кірістер шексіз және шығулар санына ие. Коллозияның ықтималдығы өте жоғары және де миллиондаған жылдар бойы есептеуі қажет етеді. Коллозиясыз хэш мүмкіндіктері болмаса да олардың кейбіреулері жеткілікті сенімді және коллозия тезінді болып саналады. Сегінші дәріс бізде келесі ақпарат объекті қорғау және оның объектіні жіктеуі. Соңғы кездерде информациялық қоғам термині және жиі қолданылады. Таңдауларда қарағанда өнімділік күшінің және өндіріс қатынасы информациялық қоғам негізгі еңбек затының үлкен бөлігі болып саналады. Яғни еңбек құралы ақпарат технология ретінде анықталады. Хабарлар тасымалданатын байланыс арналары көбінесе қорғалмаған болып келеді. Және осы арнаға қатынас құру құқығы бар кез келген адам хабарларды қолға түсіре алады. Сондықтан тораптарда ақпаратқа біраз шабуылдар жасау мүмкіндік бар. Яғни қорғаныстың бұл әдісі бағдарлама немесе бағдарламалар пакеті түрінде жүзеге асырылады. Электронды ақпараттарды дербес компьютерлерді қорғау оларды пайдалану ерекшеліктерімен байланысты. Дербес компьютерлерді қорғау үшін сақталған ақпарат қауіпсіздігін қамтамасыз ету мүмкіндігін кеңейтетін әртүрлі программалық әдістерді қолданылады. Ақпаратты қорғау ол бізде ақпараттың сыртқа кетуін, оны ұрланудан, жоғалтудан, рұқсатсыз көшірмесін жасаудан жүргізетін шаралардың кешені. Ақпаратты қорғаудың мақсаты қауіп төндіретін негізгі көздерін анықтау, қорғаныс әдістерін мінездеме беру, тиімді қорғаныс шараларын қолдану. Яғни ақпараттық қауіптерге қарсы әрекет ол компьютерді интернеттен келетін залалдардан мейлінше қорғау үшін келесі шарттарды орындау керек. Ең алдымен компьютерге жақсы антивирус орнатып, әрдайым бақылау жүйесін іске қосу керек. Соның арқасында вирус пайда бола саласында оны табуға мүмкіндік пайда болады. Интернеттің белгісіз салаларын аралағанда мұқият болған жөн. Қазіргі уақытта вирустар мен қауіп бағдарламалар қаулап бара жатыр. Олардың компьютерге кіріп кету үшін сайттарды ашудың өзі жеткілікті. Модемдің динамигі қосылу туралы қажет. Бұл компьютерге көрмекші болған алаяқтарды кезінде табуға мүмкіндік береді. Егер де жұмыс кезінде модем сіздің бұйрығыңыз, сіз нөмір тере бастасаңыз, тез арада интернеттен шығып кетуіңіз керек. Оны желіні суырып тастау арқылы жүзеге асыруға болады. Сонымен келесі интернеттен файлдарды, архивтерді көшіріп болғаннан кейін міндетті түрде оларды антивируспен тексеріп алып, содан кейін оларды ашуға болады. Егер белгісіз жіберушіден немесе күмәнді адрестаттан келген хаттарды да жаңартылған мықты антивирустық бағдарламамен тексермесеңіз, ол да минус болып саналады. Егер сізге жасырын код не күмәнді шеттерді телуге хат келсе, еш уақытта оған жауап бермеңіз. Спамдық хаттарға да жауап бермеген жөн. Жауап берген жағдайда ол хаттардың саны көбейіп кетуі ықтимал. Интернетте жұмыс істеп болғаннан кейін желілік кабельдерді телефон желісімен ажыратып тастаған дұрыс. Тоғызыншы дәріс ақпаратты қорғау есептерін жүйеге қажетті қорғау элементтері мен объектілерін сипаттамасын анықтау. Яғни ақпаратты қорғаудың мақсаты ақпарат иесіне, меңгерушіге және пайдаланушыға келетін әрекеттерді болдырмау. Ақпаратты қорғаудың тиімділігі ақпаратты қорғау нәтижелерін қойылған мақсаттарына ие. Және ақпараттық жүйенің қолданылу мақсаттары ол біріншісі өңделген ақпараттың жасырын бұзылу қатері, өңделген ақпараттың бүтірілуін бұзылу қатері және үшіншісі жүйенің жұмыс істеуін бұзылу қатері. Қорғаныс жүйесінің құру кезінде төртке бөлінеді. Біріншісі мүмкін болатын қауіп қатердің талдауы келесі қауіп қатерден қорғанудың негізгі түрлерін зерттеумен айналысады. Яғни ақпараттық конфиденциалдығын бұзылуының қауіп қатері, ақпараттың бүтінділігін бұзылуының қауіп қатері және осы бұл кезеңдер шындығында да барлық қауіп қатердің жиынтығына байсалды зиян. Вирус, ұрлық келтірілген таңдаумен аяқталады. Екіншісі қорғаныс жүйесін жоспарлау кезеңі қорғалатын құрылымдар төзімен және оларға мүмкіндік болатын қауіп қатерден тұрады. Бұл кезде қорғанысты қамтамасыз ету келесі бағыттарынан назарға алу қажет. Яғни бірінші құқықтық этикалық және моральды этикалық, үшіншісі қорғаныс қамтамасыз етудің әкімшілік шаралары, төртіншісі қорғанысты қамтамасыз етудің аппараттық программа шаралары болып бөлінеді. Үшінші түрі бізде ол қорғаныс жүйесін іске асыру ақпараттық өңдеудің жоспарланған ережелері.
жүйелерін іске асыруға қажетті құралдарды орнату мен баптауды қамтамасыздандырады. Төртіншісі, қорғаныс жүйесі сүйемдемеу, кезеңі жүйесінің жұмысын бақылау, ондағы болып жатқан оқиғаларды тіркеу, қорғанысты бұзуды айқындау мақсатымен оларды талдау және қажетінше қорғаныс жүйесін түзетумен сипатталады. Блокчейн технологиясы. Жалпы блокчейн дегеніміз ол блоктың тізбегі деген мағынаны білдіреді. Бұл технология биткоин электрондық валютамен транзакция үшін 2008 жылы белгісіз ғалым Сатоши Накамотомен ұсынылған. Ол алғаш рет 2009 жылы цифрлық валютаның компоненті ретінде жасаған. Блокчейн барлық операциялар бойынша негізгі жалпы реестр рөлін атқарады. Яғни блокчейн технологиясы арқасында биткоин ешқандай билік немесе орталық серверлерді пайдаланбай қосарланған шығындардың мәселесін шешетін алғашқы сандық валюта болып саналады. Блокчейн жалпы дегеніміз не? Блокчейн сақтау құралдары, жалпы серверлерге қосылмаған дереккор деп айтамыз. Бұл деректер блоктар мен аталатын реттелетін жазбалардың үнемі өсіп жатқан және оның қандай болғанын сақтайды. Блокчейн түрлері жалпы басқа пайдаланушыға қол жетімді блокчейн, мұнда тізбек биткоин деп қолданылады. Екіншісі сервистік бағыттау тізбегі барлық пайдаланушыларға қол жетімді, бірақ олардың саны шектеулі. Үшіншісі жеке оқуға және жазуға қол жетімдік шектелген тізбек. Басымды түйіндері орындатуға болады. Мұндай блокчейнге транзакцияларға үндейтін шектеулерді адамдар тобы қатысады. Блокчейн жалпы қалай жұмыс істейді? Әрбір адам интернетке өз ақпаратын орналастыра алады. Содан кейін әлемнің кез келген жерінен басқа адам оған қол жеткізе алады. Блоктар тізбегі кез келген әмәндерді жібере алып, блокчейн файл арқылы екінші адамға ақпарат ала алады. Сонымен қатар қабылдаушы адамға белгілі криптографиялық кілт болу керек. Сол кілт арқылы белгілі блокты пайдалануға рұқсат алады. Сол криптографиялық кілттер хэш-код немесе хэш-ақпарат арқылы жұмыс істейді. Хэш-код адамның қол саусағының таңбасы сияқты ешқандай қайталанбайды. Транзакциялардың тұтастығы бақылау үшін блоктарда қолданылады. Мысалға 4 хэш функциясы операцияны көрейік. Блокчейн қай кезде қолданылады? Яғни блокчейн технологиясы қаржы әлемінде ғана емес, сонымен қатар өмірдің басқа да бірқатар салаларына қолдануға болады. Авторлық пен жеке басын қорғау, дауыс беру кезінде, құқықтық және менеджмент саласында, жылжымайтын мүлік саласында, және де қор биржасында және қызмет көрсету саласында және тағы да басқалар.